Қайырлы күн, Людмилалар, қалайсыздар? Не? Жан, балаға қарай тұрыңызшы. Сен қаяққа барасың? Базарға барып келемін, тез тез келемін қазір. Иә, тез келемін, апасы жылайды әйтпесе. Иә, иә. Қалайсың, е? Ей, әлди, әлди, ақ бөтен, ақ бейіт. Жылама, бөтен, жылама, жілік жақ. Не істейін, не істейін, айтшы. Темекі шегіп аласың ба? Ана, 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 қара, әлі, әлі, ана, қара. А, ей, шш, ана, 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 о, ке, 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 музыка қосып тұрамын. Базар жоқ, базар жоқ. Жыламашы енді, ақылың бар ғой сенің. Шешең де қашан келеді екен базардан? Опана, ей, Кім болар мекенсің, халқын тонайтын. Не шыдай тұршы жаман, ай, ай, ай. Ал, әкел. Я қарасай, бала, қақ тұрсың. Келіп жатыр ғой енді. Қарашы, алшы балам, миыңды ашып жіберді ағызды. Иә. Немене алмайсың ба, базарда еріп жүрсің сен? Жағымсыз подругаң. Бағлан, темекі бар ма? Жоқ, жоқ. Насвай ше? Аузыңды айырып жесе, аузыңды айыр. Шашым майланып тұр ма? Бір каштановый цветке бояп алу керек еді осыны. Не істеп жатсың? Кеше өліп шебеппіз ғой, дым жемеппін ғой, 2 күн болыпты ғой шындықсам. Мағрипа, мына приколды қарасай. Мам, маған да тура өйстіп істеген. Қумаш басымнан теппеген шығар. Тепті, тепті, басына Айбектер тепкен алдын. Нуриктің кроссин киіп кетсем, ренжи ма? Қуасың ба? Мағрипа, әңгіме айтсай. Ой, бля, қойыңдаршы осындайларын. Кеше каблук киетін подругаларым келеді, өліп қалдыңдар ғой солармен. Прикинь, алдын өйстіп темекі шегіп тұрып, мына қарап әңгіме айтып тұра беріп, шашым мына жағым бәрі өртеніп кеткен ғой. Иә, 6 ай ма тақыр басып болып жүрдім, ауылға кетіп қалғансың ғой. Сенің құрбың негізі қуат. Басың бос па деп менен сұрат. Так, алдына мен отырамын. Все, давай, отыршы, кет. Е, в смысле? Мен отырамын алдына. Я, сен отыршы, давай, кет. Себебі неге сендер отырады екенсіңдер? Мен ше, мен отырамын алдына. Сен. Е, не пойдет, мен отырамын. Все, татырыңдаршы. Че, удобно? Нормально? Удобно. Ага, тыныш отырыңдар. Нормально. Тып тыныш отырыңдар енді. Иә, жақсы. Надоел уже бар ғой. Ал, мам. Мен қайда отырамын? Мама, самое главное, жайлап жүресіздер ғой, ма? Абайлаңдар, новый машина бір жерін сырып алмайсыңдар ғой, ма? Все, давай, мама. Давай, давай. Пока, жолдарың болсын ал. Музыканы бақырттаңдар. Қайда барамыз? Алло, қайда? Сенің алқаш досың. Е, маған күліп жатыр ма анау? Бергеш. Саған күліп жатыр. Жоқ, бауырым, бара. Бергеш. Қойшы, бауырым, бара берші. Не қылды? Мас болып қалғанмын ғой. Есім жинай алмасам ғой сол. Мен мас болып тұрмын ше, родной. Мен мас күйімше үйге алмай ақ қояйын. Бүгін сенің үйге жата салайыншы, родной. Болды, болды. Алло, Айжан. Кеттік, бош. Братушка, бір минут артынан барамын. Не істеп жатсың? Жоқ, ішсем ішкен шығамын ше, родной. Бірақ есім бәрін біліп тұрмын. Еркекше айтамын, родной. Ой, родной, сен массың деймін. Жоқ, досым, мен мас емеспін ше. Сен ертең менен осы әңгімені сұрашы, мен саған бәрін айтып беремін, родной. Сен еркекше айтып, біреу бір нәрсе деді ма, маған айтшы. Менің шамам жетпесе, родной. Вот мен братандарға шығамын, жүріп жатқанда. Не болды, құсайын деп жатсың ба? Жоқ, ама. Құспаймын, родной. Мен сен үшін до конца тұрамын. Секірмедім, секіріп барамын. Ей, ей, ей. Брат, ештеңе сезген жоқсың ба? Не сеземін мен? Парфюм, иіс. Брат, мен гайморитпін ғой. Жағымсыз подругаң. Бағлан, темекі бар ма? Жоқ. Насвай ше? Аузыңды айырып жесе, аузыңды айыр. Шашым майланып тұр ма? Бір каштановый цветке бояп алу керек еді осыны. Не істеп жатырсың? Кеше өліп іше беріппіз ғой, дым жемеппін ғой, 2 күн болыпты ғой, шындық. Мағрипа, мына приколды қарасай. Мам, маған да тура өйстіп істеген. Қумаш басыңнан теппеген шығар. Тепті, тепті, басына Айбектер тепкен алдын. Нуриктің кроссин киіп кетсем, ренжи ма? Қуасың ба? Мағрипа, әңгіме айтсай. Ой, бля, қойыңдаршы осындайларын. Кеше каблук киетін подругаларым келеді, өліп қалдыңдар ғой солармен. Прикинь, алдын өйстіп темекі шегіп тұрып, мына қарап әңгіме айтып тұра беріп, шашым мына жағым бәрі өртеніп кеткен ғой. Иә, 6 ай ма тақыр басып болып жүрдім, ауылға кетіп қалғансың ғой. Сенің құрбың негізі қуат. Басың бос па деп менен